Қара суықта қатып өлген, үсіп өлген қарақытайдың әңгімесін айтып берейін. Кезінде Сәбет пен Қытай жау болып, әне соғысады, міне соғысады деп жатқан кез екен. Бұл әңгімені мен 1995 жылы Үрімшіде естідім. Бұл кезде осы әңгімені бізге айтып берген кісі Алтайдың бір ақсақалы болатын. Сәбет пен Қытай мынау қиыр шығыста, ана Жапон Корейдің ар жағындағы Даманскі деген аралға таласып соғысты. Одан екіншісі мына қазіргі Талдықорғанға, Алматы облысына қарайтын мына Алакөлдің ар жағында Жалаңашкөл деген бар. Сол Жалаңашкөлде соғысты. Бұл жерде жаңағы Жалаңашкөл, Алакөлдің айналасы менің туыстарым. Ол сол мен туыстарыма 2000-ші, 2001, 2003 жылдары мен келіп, сол туыстарымнан сол кездегі соғыс туралы өте көп деректерді естіп, тыңдап, соның бәрін қаттап, шоттап қойғанмын. Сол Жалаңашкөл шайқасына соғысқа қатынасқан кісілердің көз әлі тірі. Бұл соғыс Қытай жақта Буратал, мына Алатау аузы менен Шәуешектің тұсына тура келеді. Мына Алатаудың аузы, мына Жоңғар Алатауы дейді, мына Іле Алатауы, Қазақ пен Қырғыздың ортасындағы Алатаудан бөлек Алатау бар. Оны Жоңғар Алатау дейді де, мына Алматы мен Қырғыздың ортасындағы Алатауда оны Іле Алатау дейді. Екеуі екі бөлік. Сол Жоңғар Алатауы мына Алатау аузына келгенде Шәуешек пен Бураталдың түйісетін жері болады. Сол түйісетін жерде желдің үлкен аузы бар. Арғы қазіргі Қытайға қарап тұрған жағында жел жоқ деген күні 4-5 бал жел соғып тұрады. Ол жақтың ағашының бұтағы аспанға қарап емес, ана желдің бағытына қарап өседі. Ағаштың бұтағы бір жағына қисайып тұратын содан. Енді бер жақта да жел енді өте қатты дауыл болады. Сол арғы беті Тарбағатай, бергі беті Буратал, сол жерде Теректі деген ауыл бар. Теректі Буратал жаққа қарайды. Сол жерде таудың етегінен таудың басына дейін тұтасымен Қытайдың бейіті. Тұтас бейіт. Ол бейіт не қылған бейіт десең, сол Совет Қытай соғысы кезінде арам өлген Қытай әскерлерінің бейіті. Ол жерге анау әр жылы көктемде мына Қытайлардың қабір сыпыру мерекесі дейтін мына өлген ата бабасын еске алатын мерекесі кезінде енді асырып айтса 100 мың жасырып айтқанда бір 10 мың Қытай кеп жылап еңіреп сол жерде сол қыршынынан қиылған туыстарын еске алады. Бұл Жалаңашкөл шайқасы, сосын анау қиыр шығыстағы Даманск аралына деген шайқас. Даманск аралын Қытайлар жымбау аралы дейді, жымбау дау дейді. Дау деген арал деген сөз. Осы екі шайқас Совет Қытай коммунистерінің анығында Қытайдың да Советтің де коммунистік империалистік пиғылдарын бейнелеген шайқас. Сол шайқастардан кейін екі ара кәдімгі ит жығыс болып, орыстар зеңбірекпен атқылап, бомбамен атқылап Даманск аралын күлін көк құшып, қысқасы өзі кішкентай құрттай арал әк жерде жоқ болып кетеді. Ал мына Жалаңашкөлге қаптап қалың әскерін басып кіргізген Қытайдың әскері орыс қаруына төтеп бере алмай, қысқасы бір тірі қалмай қайтады. Қолға түскендерін кейін мына Совет кезінде газеттерде жазып, сол кездегі ескі газеттерде сол қолға түскен Қытайлардың анау мойнына асып алған су сақтайтын ыдыстары, Маудың үзінді кітаптары, кеуделеріне таққаған жаңа төсбелгілері, тағы басқа бірдеңкелерін жаңа көрсетіп, қолға түскен Қытай әскерлерін жаңа сөйлетіп, сол Совет кезінде соның бәрі архив боп сақталып қалған. Енді менің айтайын деген әңгімем мына қара суықта қатқан Қытай әңгімесі. Сөйтіп, бұл қара суықта қатқан Қытай не Қытай дейсіздер ғой. Сөйтіп Совет
Kıtay yine soksan, ene soksan deyip jatkan kezde mına Şıgıs Türkistan'a, Şıgıs Türkistan'nın mına kazaktar jasaytın eli Altay Tarbagatay betine kuzunağan kalın karağıtaydı kaptatıp, oturuktandırıp, ornalastırıp, demografiyalık turgudan, yani jan sanı üstemdigiminen jergilikti kazaktardı az sandı kalıkka aynaldırıp, Kıtaydı köbeytemiz dep, kuzunağan kalın Kıtaydı егінші диқан қылып, малшы қылып, әскери дивизия қылып жасақтап, Қытайдың мына әскери дивизия дегені анығында ол да егінеге тың игереді, бірақ бір тұтас мемлекеттік есепте болады. Соғысты қару ұстайды, жай кезде диқан болып егінеге. Сөйтіп қалың Қытайды көшіріп алып келеді ғой миллиондап. Содан жаңағы Совет Қытай соғысатын болды деген дақпырт шығып, Советтік әскер міне ана жерден басып кіреді екен, мына жерден басып кіреді екен деген дақпыр шығып тұрған кезде Советте тыныш жатпайды, Қытай тілді радиода, қазақ тілді радиода міне Іле Алтайды азат қыламыз, бүгін азат қыламыз, ертең азат қыламыз деп шекаралық аймақтарда радио сигнал таратып, дыбыс зорайтқыш пен шекараның аузында күнде жаңа қатты айғайлатып, дауысты естіртіп елді мекендерге сөйтіп. Содан үрейленген Қытай жаңағы Қытай өкіметі мәжбүрлі түрде әкеп қоныстандырған Қытайлар қашады екен ғой. Сол қашқан Қытай мына Үрімшіге жетсек, Үрімшіден ары ішкі Қытайға пойыз бар. Сол Үрімшіден ары пойызға жаңағы әжетханасына тығылсақ та ішкі Қытайға кетеміз деп, атамекеніне жетеміз деп солар қашады екен. Сонда жаңағы алтайлық ақсақалдың айтуында сол қашқан Қытай қорққаны соншалық дейді. Таудан, тастан төтөлеп, есегімен өгіз арбасын жегіп алып қашып дейді. Мына Алтай Тарбағатайдың қара суығында үсіп өлген дейді. Есегі де үсіп өлген дейді, сиыры да үсіп өлген, аты бар аты үсіп өлген. Анау көлікпен ол заманда Қытайда не қылған автобус, қазіргідей пойыз тіптен жоқ. Сол Үрімшіге бара жататын кәдімгі шаң аспанға шыққан кәдімгі ескі атам заманғы тас жол, бар жерінде тас жол, бар жоқ жері сол кәдімгі шағыл тастақты жол. Сол жолда жаңағы үсіп өлген дейді. Бала шағасымен, арбасымен, өгізімен жаяу жалпы босып дейді. Боқшаларына жаңағы матасына түйіп алған анау буға пісірген наны бар, жаңағы ұсақ түйек азық түлігі бар. Сол Қытай сөйтіп жолда отырған отырып, тұрғаны тұрып, жатқаны жатып, кейбіреусі жаңағы жан бастап бір жерге бір мызға балайық деп, сол мызғаған бет ана жаққа бірақ кеткен ғой. Маркс, Энгельс, Сталин, Лениннің қасынан бірақ шыққан сөйтіп. Сөйтіп жаңағы қысқасы қатып өлген Қытайларға анау күн енді-енді жылына бастағанда дейді. Аяз әлі тұр дейді. Енді-енді жылына бастағанда орталық партия комитетінен бұйрық түседі ғой, мына қаптаған қарын өліксені енді жимасаңдар болмады, мына қасқыр жеп жатыр, қасқыр сүйреп алып кетіп жатыр, соны жаңа көміңдер деп. Содан тұттас жаңағы әлекедей жасанған қалың жігіттерді, оның ішінде мына суыққа төзімді атқа мықты қазақтың жігіттері дейді. Сонда өкіметтің партияның жұмысына кірген қазақтар дейді, сосын алды армиядағы қазақтар дейді, кейбіреулері студенттер дейді, өңкей қазақтардан жаңағы жинақтап дейді, оған мықты-мықты қосардан ат беріп дейді, қолдарына қайла күрек кетпен жаңағы шабар беріп дейді, сөйтіп әк аттандырды дейді, ішінде армияда бар дейді. Содан ана қалын Қытайды, үсіп өлген Қытайды жолдың шетіне алып шығамыз да дейді, апарып көмеміз дейді. Жерді қазу мүмкін емес, жер тас болып қалған дейді. 20 сент, 30 сент бетін жасырсақ болды дейді. Сон топырағын биіктеп үйеміз, қазу мүмкін емес дейді. Әйтеу жаңағы от жағамыз дейді. От жағып ана жердің тоңын біраз жібіткен боламыз да, сол жерді сәл шұқана қып қазып, әлгі қоқиған Қытайларды көмдік дейді. Басында оның жаңа қалтасына қарап, қандай да бір құжаты болса, атын тізімге алып жүргеміз дейді. Артынан құжат мұжатқа да қарамай, сол қоқиып жаңағы аяқ қолы қалай сіресе солай оны тепкілеп жүріп, ана көрге сыйғыстып көміп кете бердік деп ана кісі айтқан болатын. Құдай сақтасын. Сонда Совет басып келсе, қазаққа тимейді, басқаға тимейді, Қытайды қырады деп Қытайлар үрейленіп дейді. Ана әдейге тұрған үйлерінің шырағын жағып қойып дейді.
Әдейге дейді, сол несінде бір радиолары барлар, радиоларын қойып дейді. Енді бұл заманда радио деген үлкен қымбат зат қой енді. Әдейге үйде адам бар екен десін деп, жан бендесіне білдірмей, көрші тұрған қазаққа да білдірмей, сөйтіп үрімшіге қашқан түрлер екен дейді. Сонда қара суықта қатып арам өлді дейді. Кейін осы әңгімені елге келіп, жұртқа келіп отырып, осында айтсақ, біздің сонда бір ақсақалымыз айтады. Ол бізде де болды дейді. Қашқан қарағытайдың әңгімесі дейді. Бүкіл ел боп, жұрт боп жиналып мына қутұмсықта нары тарбағатайдың жерін өтіп, тарбағатайдан ары үрімшіге жетеміз деген қаптаған қалың Қытай дейді. Мына Алатау аузынан Советтің әскері бүгін басып кіреді, ертең басып кіреді дегенде мына жұңғардың бетінде бір Қытай қалмай қалды дейді ғой. Қайтадан сол ана о атам заманғы коммунистер келуден бұрынғы өз қазағымыз ғана қалды дейді. Қалмақ қалды дейді, біраз қалмақ. Жаңа қазақ қалды дейді, қалған жоқ қара Қытай дейді. Ойбай оның бәрі қайда кетті? Білмейміз, бастықтар жүрген жоқ болып кетті. Одан бір армияның өкілдері жүрген, олар жоқ болып кетті дейді. Содан бара-бара дүкен ашқан, әйткен бүйткен егінші диқан боп ауыл ауылғы орналастырып қойған қытайлар кәдімгі үйлерінен бықсып түтін шығып жатқан сияқты болған дейді. Жоқ дейді ана, ауыл ауыл қыстақ қыстақ мен қытайлар безіп кеткен дейді. Сөйтсе мына қазақтар, жергілікті қазақтар бас салып совет келмей тұрып бізді қырып тастайды деп қорыққан Қытай, сонда мына іргелес көрші ауылда Қытай ымын жымын білдірмей қашып пысып жоғалған ғой. Сөйтіп мына қутұмсық дейді, мына жоңғар ойпатының бергі мына іледен кіретін аузы сайрамнан өте бергендегі жаңағы еңістен мына жоңғардың ойпаты басталады ғой, сайрам көлінен арасқан. Енді арғы жағы қутұмсық дейді, қутұмсықтан арғы жағы мына тарбағатайдың жеріне тұтасады. Сол тарбағатайдың жеріне тұтасатын сол қутұмсықтың аузында жел қатты болады. Ол мына бір желдің мына жақ бір аузы мына Алатау аузынан басталып, екінші аузы сол қутұмсыққа барады. Сол қутұмсықта қара боран ұшырап әлгілер үсік қапты дейді. Ұйлығып бірін бірі құшақтап өлген дейді. Бір отбасы, екі отбасы ұйлығып отырып от жағыпты дейді, бір жаңағы ықтасында дейді. Онда сол ана күлінен байқадық дейді. Онда өлген дейді. Киімдерін жаққан дейді жаңағы. Мақталы киімдері бар, көрпелерін жаққан дейді, бір ықтасында жер тауып дейді. Сөйтіп ұйлығып отырып, бірін бірі құшақтап отырып үсіп өлген дейді. Қалың Қытай дейді. Ішінде Қытайдың әскері де бар дейді. Әскери қызметін тастап үстіндегі сол әскери киіммен жаңа қашқан ғой солар. Сөйтіп сонда үсіп өлген қалың Қытай жолдың шетінде дейді. Ол күн жылына бастаған кез дейді. Мына жұңғарға көктеменді ертерек келеді, ыстықтау жер. Бірақ қысы қатты аяз, жазы қатты ыстық жер. Содан ана сасыған Қытайды жаңағы тазалау керек болды дейді. Алдын қасқыр жеген дейді. Адамның мына қол, мына қол улы бола ма екен, осы қолды жемейді екен дейді қасқыр. Қолды жемейді екен, қалған жері жоқ дейді. Өңкей осы білезіктен, білектен былайғы қол қалған дейді. Содан ана қалың Қытайды, олар да сол көмдік дейді, тура сондай әңгіме дейді, көмдік дейді сол. Жолдың шетін алып шығып 30 сент 40 сент қазамыз дейді. Ол жер қатты дейді. Онда да сол жаңағы бұта бүрген бірдеңен жиып алып кеп, содан әлгіні жерді өртеп, жібіткен боп соны көмеміз дейді. Сөйтіп қысқасы сол бір күн жылып әбден ана өлік сасығанша енді мүмкін емес шыдамадық деп бетімізді матамен буып, сөйтіп көзімізді ғана сығырайтып сөйтіп жүріп өлік көмдік. Ол жылы енді Құдай сақтасын, мына адамның мәйітінен арман саситын зат жоқ екен. Бұл малдың өлексесі, мал жай өлексе екен, мына адамның өлексесі қиын болады екен. Сөйтіп алды ұшынып дейді, ауырып дейді ем қонбай. Сөйтіп кеткен жігіттер де болды дейді, сөйтіп шошынып дейді ана қалың өлекседен дейді. Енді мен бұл әңгімені айтайын дегенім, бұл енді үлкен бір тарихи әңгіме. Орыс пен Қытай неге соғысты? Бұл орыс пен Қытайдың да жері емес, бұл қазақтың жері еді ғой. Жаңағы Алтайдың жартысын орыс басып алып, жартысын Қытай басып алды. Бұл міне атақты орыс Қытай Петербург келісімі, орыс Қытай
Іле келісімі, Орыс Қытай Пекин келісімі, Орыс Қытай Тарбағатай Шәуешек келісімі деген өз 4-5 келісімдердің аясында қазіргі қазақ жерінің шекарасы сызылды. Анығында кезінде 2-ші дүниежүзілік соғыста Сталин мен Гитлер Польшаны қақ екіге бөліп ортасынан сызды да мынау сенікі, мынау менікі деп бөлгендей Орыс пен Қытай қазақтың жерін екіге сызды да мынау Қытайдікі, мынау Орыстікі деп бөліп алды. Сөйтіп мына Алтайдың Қытай жағы Қытайда қалды. Жер жаннаты Жетісудың ең шұрайлы жері шығысы Қытайда қалды. Байлы жері Тарбағатай, Еміл ол Қытайда қалды. Міне Қайран қазақтың ең құйқалы жерлері, ең керемет жерлері. Қазақ даласын суландырып отырған бүкіл шығысты шұрайлы қылып отырған Ертістің басы Қытайда қалды. Бүкіл Балқашымызды суландырып, бүкіл жер жаннаты Жетісудағы Жетіөзеннің көзі болып отырған Іленің басы Қытайда қалды. Міне сол әңгіме осыдан басталады. Сөйтіп қазақтың жерін екіге бөліп алып қойды Орыс пен Қытай. Бұл 1881 жылдың ар жақ бер жағы. Енді жаңағы Абай атам айтқандай, күшік асырап ит еттім. Ол балтырымды қанатты біреуге мылтық үйреттім, ол мерген боп мен атты дегендей Қытай коммунистерін адам қылған сол Орыс компартиясы болатын. Сол Қытайлар өзі жүнжеп жабағы тішіп, арқеті арша бидай еті, арқеті арша борбай еті борша болып жүргенде сол Қытайға жаңағы екі еврей анау қиыр шығыстан жіберіп Мәскеу арқылы. Содан Қытайларға ақша жіберіп, партия деген зат болады, өстіп үйімдас, әрқайсың айлық береміз, тұратын үйіңді береміз, газет дейтін зат болады, сол газетті шығарасың, үгіттейсің. Мына Шүршіттің патшасына қарсы оқыған, тоқыған зиялыларды, сосын мына аңғал жастарды жиясың деп үгіт айтқызған сол Ленин болатын. Бұл Ленин деген Құдайдың өзі жаңағы бір жаралмышын бөлек қып жараған нағыз киімді шайтан ғой. Адамзат тарихында Құдай жоқ дейтін құдайсыз жүйені бірінші орнатқан сол. Бұл жүйенің идеологиясын Маркс Энгельс деген киімді шайтандар жасап кетті, бірақ олар оның қызығын көрмей кетті. Бұл шайтандар оның идеологиясын ойын сомдап қалап кетті. Париж коммунасы деген болды. Париж коммунасы өңкей жаңағы қызтенке қарлардың жиналысы болды. Сөйтіп олар батыстық адамды құндылыққа қарсы болды. Олардың бәрі сол жаңағы еркекпен еркек, әйелмен әйел болатын әуейі немелерден ұйымдасқан сонда есер соқтар болды. Бірақ ол бір билік қып құралмады. Енді бірінші құдайсыз өкіметті Ленин құрды. Ленин сөйтіп Қытайды кәдімгі коммунистік ел жасағысы келді. Коммунистік ел жасағысы келіп сөйтіп еврей коммунистерді жіберді. Ленин бастаған коммунистік төңкерісті еврей төңкерісі деп атайтын себебі де сол. Кейін оны Сталин бәрін құртты. Ол сол 22 еврейдің басын шапты Сталин. Сонда Сталин грузин. Лениннің бір ғаны қалмақ. Бір ғаным біреу еврей дейді, біреу орыс дейді. Жарайды, не болса болсын енді. Бүкіл осы орыс дейтін халықта екі қалсы жаңағы бой аласа тапал адам бар. Жаңағы мұртықтан. Біреуі Ленин, біреуі мына Путин. Путиннің өзі жарым орыс. Оның жаңағы әкесі Мордобама бір бәле. Енді жарайды, оны айта бер. Сол Қытай компартиясын құрғыстады. 1921 жылы шілдеде ресми құрылады. Одан бұрын 7-8 жаңа партиялық ұйымдар болып, содан ең соңында басы қосылып, құрлықта жаңа қаңдуға ұшырағанын көлде қайықтың үстінде жиын ашып деп сол өздерінің бір құрастырған аңыздары бар, қысқасы сөйтіп құрылады. Ақша Совет одағынан беріледі. Ол Ленин деген сұмырай Қытайда үлкен коммунистік жүйе жасасақ ертең орысқа қауіпті болады, сондықтан бұл ұлтты бөлшектеу керек деп анау 3000-4000 жылдық тарихы бар Қытайдың иероглифтік жазуын өзгертуге тырысады. Себебі Қытайды жаңа бір ауданы бір ауданның тілін білмейтін, бір қаласы көрші қаланың тілін білмейтін, арасы 100 километр болатын екі жердің халқы бір-бірінің тілін түсінбейтін, бірақ бәрі Қытай деп аталатын халықты бір тұтас халыққа ұстап отырған бір ғана нәрсе бар, ол Қытайдың иероглиф жазуы, яғни бейнелі жазу.
Ne nerseni yazmak bolsa sonun suretine uksatıp salat. Su dese yerelik degen sızıktar, balık dese balıktın formasını uksaytın, kün dese künnün beynesini salatın bu hieroglifte yazu sol Kıtay halkın bir tutastandırıp otur. Yendi karanız. Lenin osunu latın şalayım dedi o. Sonda ana Pekin'nin kalkı Şanghay'da tüsünbeydi, Şanghay'ın kalkı Kanton'da tüsünbeydi. Bunlar bölük bölük ulk bolup kalıptasıp kaladı. Bayağı da latın tilinde, ortak latın tilinde söylegende bükül Avrupa bir-birin tüsünüsetin bolgan. Ortak Şağatayşa söylesken kezde, ortak Şağatayşa hat jazıskan kezde bükül Türkü kalkının intelligent ziyalısı bir-birmen katalısatın bolgan. Keyin her kaysı bölük tül bolganda bir-bir tüsünbey kalganın bilet. Söyüp Kıtay'a latın yazuğun jasaytın bolat, bırak ol yazularına jağağı sol zamanda Kıtay'ın intelligent ziyalıları kattı koldap kristi, luşun, anau, mınaular latın şalayık. Sonda Kıtay mına eroglifti tanu kıyın, oku kıyın, 3000 eroglif bilse әрең сауат ашат, 5000 eroglif bilse әрең makalı жазады. Bu ne sumduk? Mına kadimgi latınşa jazuğa, tanbalı jazuğa mınau. Sondayga 26 әріпке қарай ойыссақ, сонда сауатсыздық жойылады деді. Бірақ кейіннен соңда басқалар тарихымызды ұмытамыз. Ақ көк өйтсек Қытай бәленбай халыққа айналып кетеді деп жүр, оны қалдырды. Сол Ленин құрған коммунистік партия Қытайдікі. Сол Қытайдан, сол Ленин кезінен басталып көмек алған Мао кейін Сталиннен көмек алады. Қытай коммунистік партиясы Birlikte 49 yılı birlikte kolunu alğandan geyin Mao Stalin'e barıp Mäskeu'de uygamakta Stalin'nin jağa uygamağında jatıp keyin onu juunlay kutkarıp onun özünde de Amerika'nın mediasına östüp Mao'da Stalin uygamakka alıptı degen akbaratı bir resmi taratkızıp jiberip sodan bükül batıs Stalin'in işten şınında Kıtay Kompartiyasının başısını tutkundadın ba dep sodan iyi uyubu bol Mao'da aşıkka şıkarıp Juunlay ұшып барып Сталиннің қолынан Мауды құтқарып еліне қайтады. Сонда Сталин батыстың қысымынан қорыққаннан Мауды босатады. Сол Мау Сталин өлгеннен кейін Хрущевпен ұстасады ғой. Оның ойында ендігі коммунистік лагердің көсемі, ақсақалы, қошқары Мау болу керек екен. Хрущев соғыс көрмеген, болса Сталин тірі болса Сталин болу керек еді. Енді сен оған татымайсың дейді ғой. Сен татымайсың деп Хрущевті тоғытпай бойына. Бұған жаңағы Албанияның басшысы Әнуар Қожа, сосын анау жаңағы Югославияның басшысы ма, қайсының басшысы Тито деген сол себеп болады. Себебі бұлардың бәрі Шығыс Еуропаның бәрі Совет одағының темір тегеуірінде жатқан. Бұлар Совет одағының екінші дүниежүзілік соғыстан кейін бүкіл Шығыс Еуропаны жаулап алғанына наразы. Мысалы, Совет одағы екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Польшаны жаулап алды, Бұлғарияны жаулап алды, Югославияны жаулап алды, Чехословакияны жаулап алды, Румынияны жаулап алды, Венгерияны жаулап алды. Міне, бұл елдерде, мысалы, польшалықтар айтады, бұрын жау батыстан келіп еді, жер шарының домалақ екенін польшалықтар бірінші білді дейді. Қалай білді десе, айтады, нәзіл бар. Жау батыстан келіп еді, біз қуып жіберіп едік. Жер шары домалақ болған соң айналып қайтадан шығыстан келді дейді. Сонда бұрынғы жау Гитлер болатын, кейінгі жау Сталин болып кеп Польшаны жауып алды ғой. Жаулап алды ғой. Мына қазіргі польшалықтардың украиндарға өліп талып көмектесіп жатқаны, тіпті мына Беларусь-Орыс шекарасын әскери жиып жатқаны, НАТО-ның құрамында болып, шекарасының қауіпсіздігін НАТО қамтамасыз қылып тұрғанына қарамай, анау Корейден қару-жарақ сатып алып, Америкадан алып, өз алдына соншама шығынданып отырғаны, бәленбай миллион украиндықты үйінде паналатып, жаңа бөліп алған дейді полшалықтар. Өз, маған мына екі семьяны бар, маған бір семьяны бер деп, отбасын бер деп бөліп алған дейді. Өстіп бүкіл полшалық тура тісінен тырнағына дейін, басынан бақайшығына дейін орысқа қарсы болып тұрғаны, бұл полшалықтардың мына орыста өлсе кетпейтін кегі бар. Қияметке дейін тарамайтын жаңағы бұлардың атақ тегі бар бұл орыстарда. Енді сол жаңағы Мау мен Сталин, Мау менен Хрущев, Сталин деймін ғой, Сталин өліп қалған кез, сөйтіп мына коммунистік лагердің қошқарлығына таласып, содан Мауды сен бізден қарыз алдың дейді. Сен қарызды қайтар, онда қошқарлыққа талассаң дейді, содан Мау қарызды қайтарам дейді.
Сол Сәбетке деген қарыздың 50%-ын 60%-ын мына Алтайдың мына Қытай қазір жаулап отырған Іле Алтай, Тарбағатайдағы Алтайдың Көктоғай жерін деген жеріндегі кеннен шыққан уран қайтарады ғой. Сәбетке мына уранды бағалап, сол кездегі халықаралық бағаменен есептеп, Сәбетке сол Көктоғайдан қалың уранды тағы басқа бағалы кендерді береді. Ал қалғанын жаңағы бидаймен, күрішпен, арпамен, жүгерімен береді. Содан Қытайдың халқы жаңағы өзінің жеп отырған бүкіл астығын өкіметке өткізіп, өкімет оны Сәбетке өткізіп, сонымен Қытайда 3 жыл апат, 3 жыл табиғи апат деген оттаған сөз ол мал апаты деген апат қой, адами апат. Сөйтіп Сәбетке бүкіл астығын бағалап, кейінге бағалап өткізіп, қыршыппенен маудың жеке тіресінен кейін сөйтіп құрышып енді сен қошқарлыққа талассаң онда қарызды қайтар дегенде маудың қайтарған себебі. Соның ең соңы сол қарыздың соңы жаңа қарызды қайтар деп қарызды қайтардың соңы соғыс болып мына Қытайдың өтірік тарихшылары тарихты жазып Балқашқа дейін Қытайдың жері деп оттап шығатын кезі сол кезден басталады себебі енді Сәбетпен Қытай соғыспақшы енді бір сылтау керек. Орыс кеңірдегінен қысып қарызды қайтар іше қайтар деп отыр. Е? Ол орыс Қытайдың ана бүкіл қаласы көпірі салынып жатқан атом жаңа зерттеу орталығындағы мамандарына дейін алып кетті. Ең қысқасы мына Іле Алтай Тарбағатайдағы біраз көпірді сол кезде Сәбет мамандары салды ғой. Жасырары жоқ. Біз мектеп оқып жүрген кезде мына Жыңғылдының дариясы бар үлкен ашулы дария. Соған таңертең ғана мектептен жүгіріп кеп жүгіреміз өзі. Мен өзі таң бозым 5-6-да тұрып ап таңертең жүгіретінмін өзі. Спортқа қатты бейім едім. Содан сонда солда мына Сәбет салған деген көпір бар. Сәбеттің көпірі дейді. Керемет көпір. Сол көпір міне қайсы 97-98 жылдарға дейін тұрды. Міне кәдімгі Үрімжі-Құлжа тас жолы өтетін сол жерден жаңағы не бір ауыр жүк көліктер өтетін көпір сол Сәбет салып қойған көпір. Одан мына Үрімшідегі мед институт соның ғимаратының бәрі СССР деген стилде салынды ғой. Ғимараттар кәдімгі СССР деген стилде салынды. Кейін Қытайлар әдейі оның ортасына соған ұқсас стилдегі бөлек ғимараттарды салып әне әріптің стилін өзгертіп жіберді. Енді Сәбеттің Қытайға жасаған көмегінде қисап болған жоқ, бірақ Қытай қоңданып күшейіп алғаннан кейін Сәбетке тісін ақситті. Балқашқа дейін жаулап аламыз деді, өтірік тарих кітап жазды. Жаңағы Либай деген ақын Балқаштың бойында туды деген өтірік ертегіні құрастырып шықты. Либай деген ақын ол анау Таң династиясы кезінде Сычуан деген мына Қытайдың батыс оңтүстігінде қазақша айтқанда оңтүстік батысындағы өлкеде туған ақын өзі ішкіш болған, өзі сері болған, тау тасты қаңғып жүріп өлең жаза берген. Оның қазақпен үш қайнаса сорпасы қосылмайды. Бірақ Таң династиясы Қытайды сол көшпенді түркілер жаулап алған заман. Ол да Қытай патшалығы емес, Қытайды түркілер жаулап алған кез. Ол кезде Шиян ана өткенде Тоқаев барып жаңағы Ши Жинпиннен қарыз алып айтқанда Орта Азияның бес станның сумырайлары жиналды ғой анау. Шиян деген қала. Оның бұрынғы аты Чаңан болған. Сол жерде Таң династиясы патшалық құрған. Ол мына қазіргі Моңғол жайлауларына жақын. Ал ол кездегі Моңғол жайлаулары сол өзіміздің жаңағы шығыс жақтың қазақтарының сол кезде жасайтын жері болған. Ру-руымен, тайпа-тайпасымен хандық құрып сол жерде жасап жатқан кез. Ол Таң династиясы кейін мына Таласқа келіп соғысатында сол себебі Таласты меңгеріп отырған өзінің бауырлары. Ол кезде олар сол өзінің көшпенді түркі бауырларынан, яғни қазақ бір бөлігі Қытайды жаулап алып, бір бөлігі Таласта, Таразда тұрып, жаңағы исламды қабылдағанда, ана исламды қабылдамаған буддист Таң елі Қарақытайдың қалың бодан болған халқын әскерлікке алып келіп, Таласқа келіп, Таразға келіп соғыс ашатыны сол. Ана жердің Талас аталатын бір себебі де сол болуы мүмкін. Енді ол жерде Атлақ шайқасы деген шайқас болды. Содан кейін Қытайлар Орта Азияға баса алмады. Сол жаңа ераның ол 7-ші ғасырындағы әңгіме. Сол 7-ші ғасырдан баса алмай 1881 жылы шүршіп болып келеді ғой. Ойлаш, түркі халқының бір бөлігі Қытайды жаулап алып, Таң империясын құрып,
Karagatay'da askerlik alıp 7. asırda Orta Asya'ya Taraz'a şabuul jasap Atlak şaykasında. Sol jeңilgenden kaytıp sodan 1881 jılı Şurşut degen kalıp Kıtay'da jaulap alıp tağı da Karagatay'da askerlik alıp so Şurşut gelip jaulap mına Ali Altay Tarbagatay'a talasatın tarihtin jañağı sulbası osu. Karasañızlar ortasında 1000 bälen jıl jatır. Mine Энди сонун жалгасы мына Карагытайдын өз баласы Мау жалгастырып отур го. Карагытайдын өз баласы Мау жалгастырып отур. Энди караңыз. Бул жанагы Либайды өтүрүк кылат. Он ойбай Либай деген жанагы дулат экен, анау экен, мынау экен дегеннин баарлыгында үлкөн арамзалык, суркуялык жатыр го сөйтүп. Kıskası Kazak ben Kıtay'da baylanıştırıp, Kazak ben kıskası Kazak'tın yerin Kıtay yeri gibi delil deyisi gelgen lüküm bir serial serial birbirine jalgaskan, birden geyin bir aşılatın kalın kakpandı Kazak'tın anqal ziyanları basıp kaldı. Söytüp oy bay deyip, öşkönü janı bölgönü tırılgen deyip op, Kazak'ta akın az deyip op, sol elbayda Дулат болса, дулаттың мәртебесі өсе қалатындай болып, онсыз да қазақтың ең құйқалы, ең өскен өркендеген елі ол дулат деген. Ел байсыз да дулат ол. Сөйтіп ана Қытайдың өтірік сайқал саясатының қақпанын басып қалды ғой біздің біраз аңғал, интеллигент, зиялы ағаларымыз өкінішті. Одан кейін екінші сұмдығын жалға Балқашқа дейін қазақ жері дегенді дәлелдеу үшін мына Кехменер деген ақын болды дейді Қытай тарихында. Ол өтірік, оны кейін Қытайдың тарих ғалымдары жазды. Ондай ақын тарихта болған жоқ деді. Қытайдың тарих ғалымдары жазды. Ол кейін әңгіме, ол кейін 90 жылдары жазылды. Ал сол жаңағы Хрущев пен Мау соғысып тұрған кезде Кехменер деген ақынды қолдан жасайды ғой. Ондай ол тағы осы сол заманның ақын емес, анау бірденке 1000 жылдың алдында Кехменер деген ақын бопты. Ол мына қазіргі Қазақстанда, яғни Совет социалистік Қазақ Совет социалистік республикасында туыпты. Яғни бұл жер Қытайдың жері деп дәлелдейді ғой. Бұл Маудың жоспары. Бұл жоспарды іске асырған сол заманда Қытайдың мәдениет министрі болған, кейін премьер-министрдің орынбасары болған, кейін премьер-министр де болған. Қытайда бір өте күрделі, сатқын, жағымпаз тарихы да бір таңғажайып жаңағы мың құбылған Гоморо деген ақын болды. Бұл ақын дегенде мынау сөздің шыны біздің ұната бермейтініміз де содан. Бұл ақын саясаттың қолбаласы, қолжаулығы болса, енді ол енді сұмдық екен. Ана малдың өлексесінің сасығынан Қытайдың өлексесінің сасығы сасық екен деп ана біздің алдыңғы мұнақсақалдар айтқандай, мынау саясаткер саясаткер болса түк емес екен де, бірақ мына ақын саясаткер болса арамзалықта жаңағы сұрқия жағымпаздықта енді шегіне жеткізеді екен мынау ақын деген. Әсіресе енді ақынның сатқыны болса. Енді қазақ әйтеу біреу екі сөзді құрастырып әдемілеп айтса табынып үйренген қазақ, жаңағы ешкім жоқ табынатын ешкім жоқ болса балшық жасап алып құдай жасап алып табынатын қазақ, әйтеуір ақын десе өліп қалады ғой. Ойбай, жаңағы сылтыраған құр сөзі бар біреуді ақын деп өледі. Сол Гоморо деген ақын болды, сұмырай болды. Сол Гомороның қазаққа жасаған бір зұлым қастандығы болды. Сонда жаңағы мына Тұрпан деген жерден 2000-3000 жылдың алдындағы ескі қағаз шығады. Оны мына карбонның, көміртегінің изотопы арқылы тексереді ғалымдар. Сонда кез келген жердің астынан шыққан затты сонда мына изотоптар арқылы, мына көміртегі элементінің изотоптары арқылы тексергенде оның жылы шыға келеді. Әк жердің астынан бірдеңе зат шығып, ол бәле мың жылдың алдындағы зат екен дейтіннің бәрі сондағы атомдық жаңа ерекшеліктерге қарап ғалымдар бағалайды. Ол кәдімгі аспабына салады, сақ етіп шыға салады бәленше жылдыкі деп. Сол ескі қағазға олар мына заманның жазуыменен өлең жазады. Ол өлеңді жаңағы ақын Гоморо жазады. Оны енді сол ескі қағазға жазатын құсниғатшы, яғни каллиграфшы, ол сол заманда Қытайдан ең атақты каллиграфшысын шақырып ап, мына өлеңді мына қағазға жаз дейді. Содан ол сол қағазға жазады. Кейін ол каллиграфшы бәлен жыл өткеннен кейін қараса өзінің жазған өлеңі оқулықта жүр. Кехменер деген ақын өстіп Орта Азияда, мына совет жерінде
Туған сол қасиетті қайран Қытайдың жері еді. Соны Кехмендер ақынның туған жері Қытайдың жері еді. Соны жаңағы Совет алып басып алды деп оқулықта жүреді. Сосын анау каллиграфшы барады. Әй, мен оны ол жердің астынан өлеңімен шыққан жоқ. Ол қағаз жердің астынан шықты ма шықпады ма білмеймін. Мынаны жазған каллиграфшы менмін дейді. Сөйтіп ол Қытайдың бүкіл баспасөзін дүр еткізеді ол. Ақиқат. Кейін ғалымдар зерттеп оны да дәлелдеп шығады. Сөйтсе жаңағы Гоморо деген ақын мың жерінен ақын өзі министр болған, премьер министр болған сұмырай ана сол замандағы ескі тілді жетік білмей ана өлеңінің ішіне осы замандағы соңғы кездегі бірнеше атауды қосып жіберген ғой. Оны тіл ғалымдар да дәлелдеп шығады. Бәленбай мың жылдың алдында мынандай сөз жоқ болған Қытайда дейді. Міне көрдіңіз ба? Мысалы бізде де көп деген сөздер бар ғой, мысалы қол жетімді, баспана деген сияқты сөздер бар, е? Осы замандық сөздер бар, мысалы тағы қандай қолдан жасаған сөздер бар, орыстан енген қанша сөз бар, мысалы анау тіке шетелдік терминдерді айтпайық, мысалы көп нәрсені енгізіп алдық, мысалы міндетті түрде деген сөзіміз бар, обязательный орысшасы, сосын жаңағы өзіңді қолға ал деген сөз бар, жаңағы держи себе в рука дейме орыстың сөз, қолғал деген сөз, тұтқында деген сөз. Қысқасы осы сияқты осы замандық сөздерді ана ескі өлеңге пайдаланып жіберген ғой. Мысалы енді Абылай хан жаңағы Абылай ханның бір киносын жасап, ей сен быстрей тез келсеңші жаңағы обязательно телефон қайтар, мысалы WhatsApp-қа сообщение жаз деп Абылай хан айтпайды ғой, е? Мессенджерден жаза салшы, немесе маған скидывай деп, маған намек жібере сал деп, мысалы Абылай хан айтпайды, е? Оның бәрі осы заманның сөзі. Тура сол сияқты болған ғой, қысқасы образдап айтқан кезде. Образдап айтқан кезде сондай болып қалған жаңағы. Содан жаңағы ол дәлелденіп қалады. Енді сол Жаркенттің Кетпен тауында Кехменер деген ақын туды деп оны Қазақ энциклопедиясына Дүкен Мәсімхан деген ұлықсатқыны кіргізіп жібереді ғой. Ол Дүкен Мәсімхан қазір Алматыда мына Қытайтану институтының директоры. Бұрын мына Астанада Евразия университетінің Қытайтану факультетінің деканы ма бірдеңкесі болған. Өзі бұтып шатып, бұрдап жырдап, баяғыда жасалып қойған Қытай қазақ сөздігін мен жасадым деп жалғыз өзі сөздік құрастырып шығады. Ол сөздік қатеден аяқ алып жүргісіз. Сөйтіп Тоқаевтан сыйлық алады. Қытайдың Қазақстандағы бас елшісі Жан Қанқұй дегеннен ақша алады, сыйлық алады. Қысқасы бұл жүрген бір Қытайдың сүмелегі. Иті сөйтіп қазақ жерін Қытайдікі қылып дәлелдейтін тарихты қазақ энциклопедиясына енгізіп тастайды ғой. Жаңа Қытайдың өзі керістеп ғалымдары жан-жақтан тарихи тұрғыдан, лингвистикалық тұрғыдан керістеп, саяси тұрғыдан керістеп тастаған Кехменерді мына Дүкен Мәсімханұлы кеп тірілтіп әкеп энциклопедияға енгізіп қояды. Міне сол бұның барлығы айналып келгенде коммунистердің қазақ жері Қытайдың жері деп дәлелдеу үшін шығарған бәлесі. Мына жаңа қазақтан шыққан сатқындар сол идеологияны іске асыруға жұмыс істеп жатқан сүмелектер. Енді жаңа бұл әңгіме Мау менен Хрущевтің соғысы туралы болды. Мына қара суықта қатқан Қытайлардың әңгімесінен басталып кетті. Бұл әңгіме міне арысын айтсаң ғана тарих 7-ші ғасырдағы Таң династиясынан басталып, берісін айтсаң мына идеология ақын кешегі мынау Алакөлдің маңындағы Жалаңашкөлдегі соғыс, мына қатқан Қытайлардың соғысы туралы болады. Енді мен осыны жинақтай кеп мына бір әңгімен айтқым келеді. Қазақтар, Қазақстан деген бұл ел тұтас қазақ халқының тарихтағы ие болған ата бабамыз ұстап отырған жердің үштен бірі. Біздің ұлан қайыр жеріміз Ресейде жатыр. Біздің ұлан қайыр жеріміз Қытайда жатыр. Біздің ұлан қайыр жеріміз қазіргі Моңғолияда жатыр. Біздің керемет керемет шаһарларымызды қазір совет кезінде мына сартқа өзбекке бере салды. Өзбек дейтін халық жоқ еді. Оны қолдан жасады. Қолдан жасады. Өзбек өзінің палауын қалай сәбізді қосып оған пияз етті қосып қуырып майға шыжғырып үстіне әкеліп жаңа күрішті жібітіп әкеп салып буға пісіргені сияқты өзбекті жасады. Самарқандтың өзбегі бөлек еді. Қор өзім Самарқандтың
Тәжігі бөлік, Қорөзім бөлік, Ташкен ол бөлігі, Ташкеннің айналасы тұтас Қазақтың ауылы болатын, Ташкен Қазақтың шаһары болмаса, Төле би бабамыздың басы неге Ташкенде жатыр? Қарлығаш дәдә деп қойыпты оны өзбектер өздерінікі қылып. Ол Төле би бабамның басы. 16 Қазақтың ханының мәйіті Ташкенде неге жатыр? Ой, Ташкенде жерленді ғой. Сонда ол хандар қашып барды ма? Жоқ, олар Ташкенді билеген Қазақтың хандары. Сол Ташкенден салық алған, хандығын, ордасын Ташкенде тіккен. Иә, Қазақ ханының біразы Түркістанда жатыр. Ол Қазақтың ежелгі дәстүрі Түркістанға жерлеу. Бірақ 16 ханымыз Ташкенде неге жерленді? Ол біздің жер болғаннан кейін. Есептей беріңдер. Төле би бабам сонда өзін жерлейтін жер таппаған ба? Ташкенде ол біздің жер еді. Ана Наурыз келгенде Қазақ айтады, ой Самарқанның көк тасы еріген Наурыз дейді. Қазақ сонда Самарқанды неге айтады? Ол жерде сол қаланың ішінде құрттай жаңа палау сатқан, самса сатқан, манты сатқан бірнеше сарт болмаса айналасы құжынаған Қазақ болған, Қазақтың сұлтандары меңгеріп отырған. Ал жаңа Қоқан, Қорөзім енді олар анығында өздері бір кезде тәуелсіз ел болып тұрып, артынан жаңа қару жарақ алып орда салғызып, кейін қазақтар басып алып, қайта қазақтарға шауып, қазақтардан бір кезде салық жинап, одан қазақтар көтеріліп, сөйтіп алмалы салмалы болып тұрған жерлері олар. Сондықтан мына ойбай, орыс көп, орыс орман, Қытай құжынаған құмырсқа, ертең орыс құласа, Қытай құласа, мына орыста қалған қазақ жерін, Қытайда қалған қазақ жерін алудың керегі бар ма жоқ па дейтін адамдарға мен айтам. Алу керек. Абылай бабамыздың туытыққан Орынбор. Орын бол деп сол жерді айтты. Сол Орынбор. Қазір орыстар айтқан Орынбурский. Сол біздің жер. Қаратау біздің жер. Анау Саратовский деген Сартау біздің жер. Астрахан біздің жер. Мына Кереку, Қызылжардың арғы жағы, ол да Кереку, орыстар айтқан Красноярский. Қызыл дегенді Красный деп ана жарды, жар күйінде ала салған ғой, Красноярский. Біздің жер, ол жерге орыстың грамм қатысы жоқ алғанына 150-200 жыл болды. 150-200 жыл болған жер. Біздің жер. Абай атамыздың, Абайдың әкесі Құнанбайдың көктеу жайлау қыстауы тұтасымен Ресейде қал. Ол біздің жер. Мына Өскеменнің солтүстігі, ана Алтайдың үш беті. Қазақстанда бір беті қалды. Үш беті, бір беті Қытайда, бір беті Монголияда, бір беті Ресейде қалды. Ол біздің жер. Алтай тауының айналасында тұтас Қазақ. Алтайды мекендеген тұтас Қазақ. Қазақтан басқа халық жоқ. Жердің астына 10,000 метр қазсаң да Қазақтан басқа халықтың сүйегі шықпайды жерде. Міне, біздің жер. Ал мына Қытай, іле Алтай тарбаға тай, Боғдаға дейін, Боғданың көлі, Боғданың шыңына дейін, Ерен қабырғаның тұтас екі беті, ана ұйғырлардың құмы ол өздеріне. Мына тау Ерен қабырғадан, мына тарбаға тай тауына, майлы жайырға, одан ар, сауыр, одан мына Алтай тауына дейін, үш таудың ортасындағы екі ойпат Қазақтың жер. Ана шығысы, міне, іле, Алтай, Тарбағатай, Буратал, Сайрон, Тақия, Жыңғылды, одан ары Санжы, Баркөл, Мори, ол тұтас біздің жер. Біздің жер. Енді біреулер айтады, ой бай, ол жерде қалың Қытай, ол жерде бірінші проблема, сол жерді біздікі деп, сол Қытайды не істейміз, ол жерде бәлен бай миллион Қытай тұр дейді. Соған жауапты мен жаңағы қара суықта қатқан қара Қытай деген әңгімемді айттым. Ол Қытай ана жерде Қазақ келе жатыр, Қазақ өз жеріне ие болады екен дегенде ана Қытайдың бір қалмай қашып кетеді. Жарты жыл уақыт берсең болды, қашып пысып сол қара суығында қатып өлгеніне қарамай қашып кетеді. Өзі қашқанымен қоймай ата бабасының сүйегін теріп алып, сүйегін дорбаға салып арқалап қашып кетеді. Қара Қытайдың дәстүрі солай. Отаршыны жерде жатсынады. Мына қара жердің өзі сол отаршыны басқа бір қауымды жатсынады. Ана жердің өз жері еместігін ол жерде кез келген Қытай біледі. Кез келген Қытай біледі. Шыңжаң деген, Шинжаң деген сөз, Шин деген сөз, жаңа жаң деген сөз территория. Жаңа территория деген жер ол. Оны шүршіттер басып алып солатты қойды.
Одан бұрынғы ол жердің аты Хуйжаң болған. Ол кезде Шинжаң деп ана Вьетнам жақтағы Юннан провинциясы, Гуйжу, соны жаңа территория деп атаған. Кей мына Хуйжаң, мұсылман территория, Хуй деген мұсылман деген сөз. Хуйжаң дегенді кейін Шинжаң қып өзгерді. Мына Қытайда Хуй деген сөздің екі мағынасы бар. Біреу дүнген деген сөз, біреу мұсылман деген сөз. Мына Тайванда әлі ислам діні дегенді Хуйжау дейді. Жаңағы мұсылман халқы дегенді Хуймин дейді. Сондықтан бұның екі мағынасы бар. Қытайда, коммунистік Қытайда Хуй деген сөз дүнгенге қаратылады. Тайванда тұтас мұсылманға қаратылады. Міне, менің айтайын дегенім сол. Ертең ана жердегі орыс та сол. Қазақстан тәуелсіз болғанда қазақтың саны 38% болған. Бір неше жылға қалмай 2 миллион орыс босып кетті. Неге? Қазаққа тізесі батқан орыс, соттаған орыс, КГБ-ның орысы, соттың, прокурордың, полицияның орысы, жаңа тау ұрлаған қазақты 20 жылға соттаған орысы. Қазақ пен орыс арақ ішіп отырып ерегесіп қалады. Қазаққа орыс пышақтығады, бірақ пышақталып, қансырап жатқан қазақ кінәлі болып, пышақтықтан орыс аман қалып, қазақты 20 жылға соттайды. Сол орыс, оның бәрі қорқып үрейленіп, мына қазақ кек алады деп қашып пісіп жоғалды. 38 ғана пайыз ұстап, өз жерінде өз азшылық болған қазақ қазір 70%-дан асты. Азғантай уақытта. Дәлел ма? Дәлел. Ол жерді қазақ қолын алу керек. Ана орысың өзі жаңағы жел тұрғанда жаңағы шаң болып, құйын болып жоғалғанда жоғалып кетеді. Оны сен қумасаң да өзі қашып пысып кетіп жоғалады. Қытай да сондай. Отаршыны жердің өзі жақтырмайды. Ана тұтас, ана жерден олар тамыр тарта алмайтынын біледі. Қытай да сол қашқаны, ана орыс Қытай, Мау мен Құрышевтің соғысы кезінде Қара Қытайдың ана қара суықта өсіп өлген тарихы соның дәлелі. Ата бабасының жері болса кетпейді. Гап сонда жатыр. Гап сонда жатыр. Кенесары хан менен, хан генемен соғысқан Шар Россияның генералы патшаға хат жазады. Мына қазақ деген халық таң ғажайып халық екен. Мынандай өлер мен халықты көрген жоқпын. Қаншама жерде соғыстым. Мына ауылын қынадай қырып, жоқ қылып, енді бітті бекініс салып отырсаң, екінші біреу келіп пайда болып келіп, ана атпен кеп, найзамен кеп, өртеп жаңағы майлы, жаңағы ататын жебелерін атып, отпен орап, бекінісімізді өртеп кетеді. Мына қазақтың жерінде бір аттам жылжу үшін бәленбай уақыт кетті, Түгенбай адам өлді, Түгенбай шығын кетті. Одан көрі мені басқа жаққа жібер, мен мына оңтүстік Азияға барайын. Ана менен қатар армияға келген адамдардың алды ана Жапон теңізіне Сахалинге дейін жаулап алды. Мен әлі мына қазақ даласын бағындыра алмай отырмын. Осы қазақтармен соғыспай ақпайсақ қайтеді. Мыналардан көрі отырықшы халықтар бар жерді соғысайық. Мына көшпенділер өлтірілгеніне қарамай бір тайпасын қырып тастасаң екінші тайпасы соғыса беретін халық екен деп хат жазған. Архивінде тұр орыстың. Қазақ сондай халық. Тарихтан бер қырылып жатсақ та тастай ұстап, тістей қатып ата-бабаның жерінде отырған халық. Құдай біздің осы мінезімізді білгендіктен адамзаттағы ең жауыз екі халықтың ортасына бізді қойып қойды. Ең жауыз Қытай жерге тоймайтын, ең жауыз қанға тоймайтын орыс екеуінің ортасына қазақты қойды. Тұтас Орта Азияны орыстан қорғап отырған қазақ. Қазақтар қалай қан кене жеңілгеннен кейін қазақтар қалай орысқа бодан болды? Мына Орта Азиядағы ұсақ түйек халықтарды орыс қалпақпен ұрып алып алды. Қалпақпен ұрып алды. Ташкентте үш орыстың әскері кеп басып алған. Ана қалың баяғы ана Орта Азияның қалаларындағы ана сарттар жаңа құйрықтар ойнап, сұлу қыздарын билетіп, бұралаңдатып орыстың алдынан өздері шықты. Міне олармен жан алып, жан беріп, қан майдан соғыс жасаған тек біз қазақтарымыз. Тарихта да солай. Жұңғармен біз жан алып, жан беріп, қан төгіп, тайпа-тайпа болып, қырылып, үш қазақтың екеуі ажал құшып кеткенде де жұңғармен соғысып, Түркістанда бас қосып, қайта алталаштың қолын бастап, Бахадыр бабаларымыз мына жұңғарды жер бетінен қынадай қырып тастайды. Қазақ қынадай қырып тастаған жұңғардан қашқан азғандай қашқын жұңғар Тибеттің тауын барып паналайды. Сол Тибеттің тауын паналаған аз жұңғарды
Жең алмай Қытайдың Нянгын Яу деген генералы бүкіл Сүршіт империясын құлатып жібере жаздайды. Бірақ ең соңында жұңғарды жеңеді, бірақ мемлекеттік қазынада бір сәрі күміс қалмайды. Нянгын Яу генерал Пекинге келгенде патша бүкіл уәзірімен алдынан шығып күтіп алады. Сонда бүкіл уәзіраны жұңғарды жойып, мемлекетті аман алып қалған Қытай генерал Нянгын Яудың алдына тізе бүгеді, бас ұрады. Уәзірлер Шүршіт, генерал Қытай. Патша Шүршіт. Сонда патшаны көріп ана генерал атынан түспей, бас жергеге бас ұрмай тұрған кезде патшаның әтегі айғайлайды. Оңбаған алгеуде құл, патша ағзамды көргенде атыңнан түсіп жерге бас ұрмай неғып тұрсың дейді. Сол кезде Нянгын Яудың құлдық санасы оянып, атынан атып түсіп жерге кеп, екпеттеп жығылып, маңдайын жерге тигізді, патшаға сәлем жасайды. Кейін осы генералды Шүршіттің патшасы еңбегін бағалап тұрып, ең соңында мына Шүршітке бағынбай Қытай өз бөлек ел болғысы келетін қаупі бар екен деп сол генералды түрмеде өлтіреді. Сонда сол Нянгын Яу генералдың мына Тибеттің тауында соғысқан жұңғары сол ана қазақтардан қашқан азғантай жұңғар болған. Міне әңгіме қайда жатыр. Сондықтан мынау қазақтар ойламаңдар, ертең мына орыстағы жерді алмай қаламыз ба? О бекер сөз. Ана алашордашылардың іс басқарған жері бәрі мына біздің солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан, мына Оралдың арғы жағы, Астрахан, мына Қалмақияға дейінгі жер бәрі біздің жер. Оны ұмытпау керек қазақтар. Сосын ойбай орыс көп, Қытай көп деп ойламаңыздар. Орыс көп, Қытай көп деп. Бұл басқыншылар бұл жерге ие бола алмайтын ана жүректері сезеді. Жүректері сезеді. Ана жердің де өздерін жақтырмайтынын басқыншылар сезеді. Сондықтан ол жерді қазақ алғаннан кейін олар өзі ақ қашып пісіп жоғалады. Оны ешқандай қырып жойып, геноцид жасап, жаңа қорқытып үркітпей ақ өздері безіп жоғалып кетеді. Қазақстан оның айқын дәлелі. 86 жылы Совет одағын құлатуға бірден бір себепші болған желтоқсан көтерілісі Алматыда туғанда, Алматыда қазақтардың пайызы тек қана студент, ЦХИ, аграр, КазГУ, АГУ, сол университеттердегі тек қана студенттер, солардың пайызы бүкіл Алматының 22% болған. Қазақ 22% кезінде орысқа қарсы тұратындығын дәлелдей алды. Міне қазақтың рухы. Советті құлатуға бірінші жойқын соққы берген қазақтар, ол дәлелденді. Қаңтарда қазақтың қандай рухы бар екені ол дәлелденді. Біз үлкен саяси сауаттыға алыппыз. Қазіргі жан санымыз мына билік деге жасырып отыр. 19 миллион анау мынау деп. Оны жасыруға Назарбаев та Тоқаев та мүдделі болды. Неге? Назарбаев та Тоқаев та Путиннің қуыршағы. Олар қазақты басып азсың деп ұстап отыруға мүдделі болды. Қазақ жерінде өндіріс ашпай, зауат ашпай, ғылымды дамытпай, бәрін құртып, жойып, қазақты тентіретіп, жаңағы аш жалаң аш қылып, әдейі қоғамда қылмыстар тұрып, армияда, мектепте өңкей педофилді жаңағы көктетіп, сол педофилдерді әдейі жазаламай, үреймен ұстап, қазақты қарызға байлап, жаңағы солай тұқыртып ұстау олардың саясаты болды. Қазақ шын мәнде қазірдің өзінде орта есеппен 30 миллионнан асып кеттік. Мына ұланғайыр даланы қазақ толтырып отыр. Оны аз қып көрсетіп ұстап отыру ол Путиннің саясаты, орыстың саясаты. Біз өз жерімізді аламыз, түбі аламыз. Тарихтың өзі жазмышы солай өз, тарих солай болады. Бір ғасыр бұрын Түрік империясы құлады. Мекке Мединені ұстап тұрған қазіргі Саудия, Иракты басқарып отырған. Анау бүкіл Шығыс Еуропаны басқарып отырған. Түрік империясы, Осман Түрік империясы бір ғасырдың алдында тасталған бұл. Сол заманда ойбай мына Осман Түрік империясы құлайды десе ел аңыз айтпашы дейтін болған. Совет құлайды дегенде сол Еуропа мен Америкадағы саяси шолушылардың өзі түс көрмеңдерші деген. Совет құлайды дегенге сол заманда Еуропа, Америка еркін баспасөзде, телешоуда отырып ол мүмкін емес деген. Бұндай қатаң тәртіптегі мемлекет құлайды дегенге. Бірақ атпай құлады. Сондықтан бүгінгі орыс одан арман бөлшектенеді, бүгінгі Қытай құлайды. Қытай міне қазір келместің кемесіне мінді. Қазір көрдің аузында жатыр. Енді осы жатқаннан беті бері қарамайды.
Hazır mine Kıtay'dan 5-6 ülkesi aylık bere almay jatır. Hükümettik kızmetkerge aylık bere almay jatır. Kaşan mesele tuadı? Aylıkta bir jıl bere almaganda, 2 jıl bere almaganda. Tıptı armiyaga aylık bere almay kalgan kezde kulaydı. Sebet de söyledi. Sebet de söyledi aylık bere almay kalgan kezde kulaydı. Kıtay'da da mine kazır Avrupa men Amerika sanıksiya arkılı kısıp jatır. Ol sanıksiya degen birden atom bomba kusap jarılıp birden önümün bermeydi eken. Akırın akırın ana Kıtay'dın ışkı koru tausılıp, ışık may tausılgan kezde barıp нәтижесі шығады. Нәтижесі енді шығып жатыр. Ойбай қашан құлайды, ойбай қашан құлайды. Оны Құдай біледі. Бірақ қазір қарекет жасалды. Сол Қытайға санкция салғызуға біздің қазақтың үлесі бар. Сол Қытайдың қылмысын адамзатқа қарсы қылмысын, адамзатқа қарсы геноцидін, этносидін сол жердегі қазақтарға жасаған, сол жердің байырғы иесі болып тұрған басқа халықтарға жасаған зұлымдығын әлемге ашып жеткізген бізбіз. Bükül Avrupa Amerika'nın ara katnasın buzgan biz. Bükül Avrupa Amerika'dan Kıtay'a sanıksiyanı salgızgan biz. Kıtay'da adamzat altında faşistik Hitler'in, faşistik Germanya'nın genotsiti siyakti genotsit jasagan dälildegen biz. Endi sol Kıtay kansırap, bugün öleme, erten öleme dep ümitpen karap oturgan tağı biz. Erten Kıtay kulasa, oylama, ana jer Ой бай ана бәлем миллион Қытай бар, түген миллион халқы бар. Е, бір 20 миллион ба, 15 миллион Қытай тұр. Іле Алтай тарбағы деді. Сол 20 миллион, 15 миллионыңа бір 2 ай, 3 ай ұзаса Алтай жеткілікті. Қашып пісіп жоғалады. Қашып пісіп жоғалады. Ана Үрімшінің тауында қазақ жасай ма? Қазақ жасайды. Боғда көлінің айналасы тұтас қазақтық ма? Қазақтық. Үрімшінің тауынан ана жаңағы жел электростанциялар тұрған анау жаңағы немене де анау ол жер қазақтық ма қазақтық ана құмылдың бар көлі қазақтық ма қазақтық ақсай қазақтық ма қазақтық енді осыдан ойлай берсеңші сол жерді аламыз әрине мен ұйғырлар туралы сөйлеп қойдым ұйғырлар мен біздің алты жаңағы алты аласымыз бес бересіміз жоқ ата кегіміз жоқ Ол да Қытайдың зұлымдығына ұшырап, қатты қор болған халық. Олар өздерінің ата-бабасының мекені Қашқар, Қотан, Ақсу, Күшар, Тұрпанға ие болсын. Олар мына қазақтың жерінен дәмел болмасын. Іле Алтай Тарбағатайды өңітігін түстерінде де көрмесін. Іле бетіндегі ұйғыр қазақ жұңғармен қандық асап қырғын жасағанда жұңғарға бағынып қойған ұйғырларды жұңғар айдап кеп ілеге әкеліп егін еккізді. Сөйтіп оның атын тараншы деп атады. Сол тараншылар, кейін коммунистер қарамайдан мұнай шыққанда әкеп жұмысшыларды әкеп орналастырды. Солар, олардың бұл тарихы тарихта жазулы тұр. Қай халықтың тарихында болса да жазулы тұр. Ол қазақтың жері. Алтай Тарбағатай ол ешқашан ұйғырмен қатысы жоқ жер. Сондықтан мынау ұйғырлар егер шынайы бір құдайдан қорқып, бір жаратушының ақиқатын мойындаса, Жер жәннаты жеті су біздікі деген қиялы ертегісін ұмытсын. Оның бәрін жазып отырған Кәрім Мәсімовтің анау самса жасайтын өмірі қалам ұстамаған ағасы, көкесі Мәсім Қасымов деген. Ол Уйгурский держава деген өтірік кітап жазып, жеті суды ұйғырдың жері деп дәлелдегісі келді. Бұның бәрі оттаған әңгіме. Анау ұйғырлар айтатын іле сұлтандығын құрдық дейді. Ол не қылған сұлтандық? Қытайда былық болып жатқан кезде Құлжа қаласының маңындағы азғантай ұйғыр кішкентай бір мемлекеттік жүйе жасады. Былайша айтқанда базар басқару жүйесі сияқты жасады. Бірақ ол бүкіл ілені басқарды деген бекер әңгіме. Бос сөз. Анау сайрамның бойы тұтас қазақшы шығысы. Бүкіл іленің күнесі, текесі, нылқысы, өртекесі мұңғыл көре. Ол тұтас қазақтың жері. Мыңғырған қалың қызай, найманның басқа аталары тұр. Тарбағатайда қалың найман керей уақ тұр. Іледе қалың албан суан тұр. Қаңлы жалайыр тұр. Бураталада қалың найманның басқа аталары, қызайлар тұр, тағы қыпшақтар тұр. Алтайда қалың керей тұр, найман тұр, уақ тұр. Тіпті әуел тобықтыға дейін бар. Ол мыңғырып тұрған қалың қазақ жасаған жер, ана Құлжа қаласы, қаланың маңында құрттай жерді жаңағы өздерінше сол бір билік құрып ап енді соны іле сұлтандығы деп оның бәрін жаңағы біз тұтас іле біздікі деген бекер әңгіме
Ol sol жерде сол эленің Кулжа қаласының маңы. Сол жердегі азғантай ұйғыр шоғырланған жер. Жаңағы айналасы қалың қазақ ол. Ол тау, тас, сай, сала, жайлау, қыстау, көктеу, күзек қазаққа мыңғырып тұрған жер. Енді ол жердің ұйғыры ертең сол қазақ өз жерін өзі алғанда, өз жерде бөлек шығыс қазақ республикасын құрғанда, не шығыс алаш республикасын құрғанда, ол жердің ұйғыры жарайды, біз осы жерде қазақпен бірге жасайық десе, окей, оған рұқсат. Бірақ бұл жерде ұйғырстан құрамын, немесе шығыс Түркістан құрамын десе, оған қазақ көнбейді. Қынадай қырылып үш қазақтың екеуі өлгенге дейін жұңғармен соғысқан қазақ бұл. Мәншүрмен соғысқан қазақ. Біз соғысып өткен халықпыз. Өмір бойы соғысып келеміз. Бізге соғыс қорқыныш емес. Біз отырақшыға алып, жау келсе бағына салатын халық емеспіз. Жау келсе қызын алып, шыға салатын халық емеспіз. Біз ол жан Құдай берген жанды Құдай өзі алады деп жаумен соғысып келе жатқан халықпыз. Тарихтан бер. Буржуаз Қытаймен кім соғысты? Қазақ соғысты. Коммунист Қытаймен соғысып ең соңғы атылған қазақ кім? Оспан Батыр. Шүріштің мен де буржуаз Қытаймен де соғысқан кім? Зуха Батыр. Сол батырлар жалғыз соғысқан жоқ, айналасында 100 мыңдаған қазақтарды жиіп соғысты. Елсхан Батыр, Сұлубай Батыр. Шығыс Түркістанның бірінші оғын атқан Әкбар Батыр мен Сейіт Батыр. Ал сол Әкбар Батырдың әкелері, Сейіт Батырдың әкелері сол шүріштерге қарсы соғысып құрбан болған. Сол батырдың балалары мына Қытайдың өкіметіне қарсы соғысты. Ал ол батырларды кім сатқындықпен өлтірді? Ол тарихты айтсақ тағы бөлек әңгіме. Қазірше тілімізді қышытпаса айтпай-ақ қоямыз. Міне. Ұйғырлар өздерінің ата-бабасының мекені Қашқар, Қотан, Ақсу, Құшар, Тұрпанын алсын. Мына Ерен қабырға тауының оңтүстігі, одан мына Ауғанстан, Пәкістан мен шекараласатын мына Памир тауы, сол екі таудың ортасындағы Тармой баты, Такламакан шөлі, Такламакан шөлінің шетіндегі маржан сияқты тізбекті қаладар сол ұйғырдың жері. Мына жер жәннаты Жетісу мен ұйғырдың қатысы жоқ. Алтай мен Тарбағатай мен тіптен қатысы жоқ. Іледегі ұйғыр ол жұңғар айдап келген ұйғыр. Оның іленің ұйғырмен қатысы жоқ. Біреудің жеріне айдалып келіп отырып, мен осы жерде сенің желкеңе мінем десе, қазақ оған көнбейді. Ондай жуас қазақ жоқ. Қазіргі қазақтың саяси сауаты көтерілген, оянған қазақ. Мынау ұйғырдың жастары, әсіресе мына шетелде жүрген ұйғырлар, мына өтірік тарихшылар қиялиланып, қаламын оңды солды сілтеп жазған өтірік тарихқа алданбаңдар. Мен бұны ұйғыр үшін айтып отырмын, қазақ үшін айтып отырмын. Ертең мына екі бауырлас халықтың ортасында қанды қасап, қырғын соғыс болады жерге таласып. Сол соғыстың обалына мына өтірік тарих жазатын әсіре радикал фундаменталистік мынау тар өрісті ұлтшылдар солар себеп болады. Мына мен Іле Алтай Тарбағатай қазақ жері деп ағылшын тілінде жазбаларды жазып Twitter-де жаңағы кәдімгідей батыстық тарихшыларды, идеологтарды, саясаткерлерді жаңағы осы тақырыпқа назарын аудартып отырсам, сол мені сындап жаңағы бұл Қытайдың шпионы деп қаралап жалалап жатыр. Тіпті әуелі Балқашқа дейін біздің жер деп жазып жатыр. Кімдер? Шығыс Түркістан босқын өкіметінің біреуі президенті, біреуі министрі, біреулері. Бәрі ұйғырлар. Сондықтан бұл радикал ұлтшылдар ертең мына қазақ пен ұйғырдың ортасына от салады. Ал шындықты айтқан біз жаратушы Аллаға жағамыз. Алланың разылығын алмай ешқандай қауым жақсылыққа қол жеткізбейді. Жаратушы Алла ақиқатшылдармен бірге. Егер сол жердегі қазір шарасыздан, амалсыздан, әлсіздігінен, аздығынан, қаруының жоқтығынан, көмексіз қалғандығынан Қытайға шарасыз құл болған қаза, ертең сол жау Қытай құлағанда енді желкесіне тағы біреуді мінгізбейді. Өзі Қытайдың қол астында геноцидке ұшырап, қырылып жатып, енді ертең Қытай құласа мен сенің желкеңе мінем десе, оны да Құдай жақсы көрмейді. Сен өз жерің ие бол, жетеді. Ол жерінде мұнай да бар, газ да бар, құм да бар, күн батарейкасын жасайтын неше түрлі элемент бар, тыңайтқыш жасайтын калий бар, Менделеевтің кестесінде не бар, сол жерде бәрі бар. Сол жеріңе ие болып, көгеріп, көктеп, жаңағы мемлекет құрып, мынау Дубай сияқты ел құрып ал, жетеді.
Мына қазақтың жерінде нелерің бар? Енді осы тарихты айтса, біреулер айтады, ойбай, біз біргеміз, Чарқи Түркістан Республикасын бірге құрғанбыз, мына қазақты бөлшектеме, жіктеме, ұйғырмен дау-талас туғызба дейді. Әй, осы сөзді ана қазақтың жерін сыртынан меншіктеніп картасын сызып ап, ол жерде қазақ жоқ, ол жердің бәрі ұйғырдікі деп жүргендерге неге айтпайсыңдар? Дәл сол жерде Ұйғырстан Республикасын құрайық деп жүргендерге неге айтпайсыңдар? Мына іледе, Алтайда, Тарбағатайда ана Қашқар Қотанмен қосып, Қазақ пен Ұйғырды қосып көп күші жасап, Ұйғырстан жасаймыз деп отырғанды, соларды неге көрмей отырсыңдар? Шарқи Түркістан Республикасын құрып алайық, одан кейін оның атын не деп қойсақ мейлі, бірақ әзірше Шарқи Түркістан, Шығыс Түркістан Республикасы деп құрып алайық деп отырғандарды да неге көрмей отырсыңдар? Мен шындықты айтып отырмын. Мен шындықты айтып отырмын. Ол екі халықты біріктіріп бір мемлекет жасаймын деген ол совет коммунистерінен қалған ол сәтсіздікпен аяқтаған жоба. Чех пен словакты біріктіріп Чехословакия жасады совет одағы. Не болды? Ең соңында Чехия бөлек кетті, Словакия бөлек кетті. Чех пен словак бір тілде сөйлейтін славян халқы, бірімен бірі аудармасыз түсінетін халық. Түрлері де бірдей. Чех пен словакты айыра алмайды көрген адам. Чехсің ба, словаксың ба дейді. Қазақ пен қырғызды түрінен айыра аласың ба? Айыра алмайсың. Қазақ пен ноғайды түріне қарап айыра аласың ба? Айыра алмайсың. Бірақ қазақ ешқашан қырғыз болмайды. Қырғыз ешқашан қазақ болмайды. Неге? Ана жүрегінде мен қырғызбын дейді. Жүрегінде мен қазақпын дейді. Қазақ қырғыз республикасы деген республика құрылмайды. Одақ болса одақ болар. Еуро одақ сияқты одақ болса болар. Конфедерация құрса құрар. Бірақ бір мемлекет құрмайды. Неге? Қырғыздың тарихы терең, ано тамыры анда жатыр. Қазақтың тарихы терең, ол тамыры анда жатыр. Ано Шыңғысхан заман оның ар жағынан бастапсаң, бұл екі ескі қалды. Бүгін жан саны аз болғанменен, бүгінгі бұтағы аз, жапырағы аз сияқты болып тұрғанымен, діңі дәу тамыры тереңде жатқан халықтар. Е, бүгін жапырағы көп, бұтасы көп халықтар бар, бірақ олардың тамыры таязда жататын халықтар бар. Кеше пайда болған, кеше өскен халықтар бар. Ал біз оқсамаймыз. Біз аспан алақандай жер тебінгідей кезден осы жерлердің иесіміз. Біз көшпенді болдық. Біз айнала осы жерден батысқа кетем деген Қытаймен 4-5 мың жыл соғыстық. Осы жерді жаулап шығысқа кетем деген орыспен 3 ғасыр соғыстық. Бүкіл Орта Азияны жаулайын деген жұңғармен соғысып, қынадай қырылып, үш қазақтың екеуі өліп, сол жұңғарды жер бетінен жойып барып тыныштаптық. Әбден әлсіреп, жұңғармен соғысып, әбден әлсіреген тұсымызда шығысымызды Қытай, батысымызды орыс басып алды. Енді келіп, іле Алтай, Тарбағатай қазақтың осы қасиетті жеріне бірінші жаулаушы Чуршут құлады. Чуршуттың мұрагері болып Қытай буржуазиялық үкіметі тұрды, Гоминдан үкіметі. Оның мұрагері болып Қытай коммунистік үкіметі міне қалды қазақтың желкесіне. Енді сол жерге төртіншісі мұрагері болып ұйғыр мінем десе, оны Құдай жақсы көре ме? Алла жақсы көре ме? Алла сонда біреудің хақысын біреуге беріп қойғанда, біреудің хақысын жеп алған біреуді жақсы көре ме? Сол ұйғырлар шынайы Алладан қорқатын болса, Алтай деп айтып көрсінші, Алтай ұйғырдың жері деп. Тарбағатай ұйғырдың жері деп. Айта алмайды. Іленің өзі олардікі емес. Кеше келген ілеге. Жаратушы Аллаға жақпаған қауым жақсылық көрмейді. Жаратушы Алланың ақиқаты сол. Содан кейін қазақ ұйғыр ойбай бір халық деген бекер сөз. Қазақ қазақ ұйғыр ұйғыр. Ол ешқашан бір халық емес. Еуропаның халқы бірімен бірі соғысып соғысып қырылысып қырылысты. Англия мен Франция 100 жыл соғысты. Бір бұғазға таласып. Иә? Ең соңында одақ болды. Еуро одақ болды. Бір виза беріп отыр. Шенген. Ортақ армия құрды. НАТО деп. Орта Азияның түркі халқы да ең соңында сол еуроодақ сияқты әскери одақ, не экономикалық одақ түзеді, не бір конфедерация түзеді. Бірақ бірігіп бір мемлекет болып бір орталықтан басқарылмайды. Дамып, өсіп, өніп 50 жылдан кейін, 100 жылдан кейін ортақ бір ақша ойлап табама, ол болашақтың ісі. Бірақ бүгін біріктіріп бір мемлекет, бір ұлт жасаймын деп, екі ұлтты синтездеп, екі ұлтты біріктіріп, химиялық кірістіріп, катализатор қосып, бір ұлт жасаймын деген бекер сөз. Совет одағы сәтсіздік ұшырады, чех пен словакты қосып.
Çek ben Slovak birinin közü kökşürüyüp murnu kokurayıp iki bir deyik alık, bir Slavyan audarması düşünüyor. Tilinin ayırması yok. En sonunda Çek Slovak bulmaytının, Slovak Çek bulmaytının bilip Çekiye bölük memleket, Slovakya bölük memleket bul. Yugoslavya, Yugo degen Ors tili, Oğustuk Slavya. Oğustuk Slavya memleketi degen de kurdu. Kıtaylar nan Slavu deydi. Sol Yugoslavya en sonunda 7 memleketke bölündü. 7 memleketke bölündü. Sonduktan buna Uyghur Kazak'tı biriktirip Çarkı Türkistan kuramın degen adamlar ol Sovet'tin jobasın. Tüsünsün. Şıgıs Türkistan Respublikası Stalin'nin jobası. Sovet Kompartiyası'nın jobası. Sovet Kompartiyası Stalin Şıgıs Türkistan Respublikası'n kurup Şıncan'da Sovet Odağı'nın 16-cı ne 17-ci respublikası qıp jutup almaq bolğan. Nemese Şıgıs Avropa ne Mongoliya sıyaqtı özünün vassaldı qurşaq elin aynaldırmaq bolğan. Yalta kelisimi bolğandıqtan Stalin jut almay qaldı. Söytti de onu Mauzedonğa satıp berdi. Şıgıs Türkistan Respublikasının Stalin jağından satılğandığın bilgen birinci siyasi körögön, siyasi strateg Osman Batır İslamulu boldı. Osman Batır İslamulu Şıgıs Türkistan hükümeti komünistlerden, Ors komünistleri Kıtay komünistlerine satıp bergen sätten bastap soğustu. Anığında tutas Altay'dı Şıgıs Türkistan Respublikası azat kılgan jok. Altay'dı Osman Batır azat kılıp koygan. Ken Şıgıs Türkistanmen ımıraga gelip, Altay velayetinin veli boldı. Ken Osman Batır Şıgıs Türkistanmen soğustu. Sonda Osman Batırmen Gomindan soğustu Kıtay'dın hükümeti. Şıgıs Türkistan soğustu. Mına jağınan Sovet Мына Европа майданынан қайтқан қазақтарды әскери киімін шешкізіп, қазақтың малшыларының киімін шекпенін кигізіп Оспан батырға соғысты. Оспанмен үш күш соғысты. Гоминдан үкімет соғысты. Шығыс Түркістан үкімет соғысты. Советтің әскері соғысты. Міне, Оспан ақ киізге көтеріліп өзін-өзі хан сайлады. Тұтас қазақтың ханы болмаса да шығыс қазақтарының ханы болды. Tutas Kazak'tın son hanı Han Kenem oldu. Ye? Joşıdan bastalatın handık jüye, Abılay Khan'a jalgaskan jüye, Oraz Muhammed Khan'a gelgen jüye, ye? Söyde ben sonunda Han Kenem olup jalgasıp Kazak Han Kenem jeñilgesin Kazak otar bolgan siyaqtı. Kazak kan emes tutas Ortazya Orıstın otarı bolgan siyaqtı. Osman Batır sol bizdin küresimizdin arkı. En aşık, en aykın beynesi. Osman Batır en sonunda Kıtay komünistlerimen soğustu. Altı jıldızda Kıtay burjuazımen sonça jıl soğuskanda әрең bir jıldızın kurtıpın 5 jıldızda Kıtay bop no kayta geldi koy depti. Sonda altı jıldızda Kıtay ana memleket gerbi altı jıldız ol Kıtay burjuaziyalık hükümet et. 5 jıldızda Kıtay Kıtay komünistlik hükümet et. Sonda Osman Batır altı jıldızda Kıtay bolsan da 5 jıldızda Kıtay bolsan da bärin Kıtaysın degen sözdü aytkan. Mine Сондықтан 51-ші жылы Үрімшіде атылған Қытай коммунистері өлім үкіметкен Оспан Батыр Шүршітпен соғысып, Қытай буржуаз үкіметімен соғысып, 29-ші жылы өлім үкіметілген Зуқа Батыр. Шығыс Түркістанның бірінші оғын атқан іле күресін бастаған Әкбар Батыр, Сейіт Батыр, Елісхан Батыр, Сұлубай Батырлар тұрғанда Шығыс Түркістан жері тұтас ұйғырдікі. Өз жерде ұйғыр мен қазақтың біріккен мемлекетін құрамыз, немесе Ұйғырстан құрамыз дегеннің бәрі, немесе ол жерде қазақтың жерін мейлі бірігіп, немесе тікелей Ұйғырстан деп елеп алам дегеннің бәрі ұйықтамай түс көру. Ұйғырлардың басындағы ауыртпалыққа жүрегіміз ауырады. Біз ұйғырларға тек жақсылық істедік, жамандық істеген жоқпыз. Uyghurlar körgün genotsid әлемге әшкерелеген куәгердің қаншауын біз құтқардық. Біз құтқарып дүниеге жеткіздік соны. Uyghurlar оны терістей алмайды. Міне концлагерде жыныстық зорлық зомбылықты әшкерелеген Тұрсынай Зиялдынды құтқарған біз. Күйеуі қазақ еді. Сол бізге келіп арыз берді. Соны Қытай амалсыздан халықаралық қысымнан бізге жіберді. Соны ашыққа шықпай қорқып болды мен басымның тыныштығын көздеймін деп отырғанда 6-7 мәрте сөйлесіп жүріп соны ең соңында ашыққа шығартқан біз. Қазақ үкіметі ықтиярға азаматтық бермей Қытайға депортациялайын деп тұрғанда саяси баспана сұратып Қазақ үкіметін халықаралық қысымға ұшыратқан біз. Ең соңында саяси баспана сұрағаннан кейін амалының жоғынан оны Қытайға жібере алмай қалды.
Болмаса қазақтар оған азаматтық бермей, не ықтияр қат бермей, күйеуі Қазақстанның азаматы болғанына қарамай, неке куәлі болғанына қарамай Қытайға қайтарғалы жоспарлап отырған. Сондықтан мына ұйғыр қазақтың ортасында болашақта үлкен қырғын болмасын деп мен бұл лекцияны айтып отырмын. Ұйғырлар өз жеріне ие болсын. Қазақтың жерінен дәмелі болмасын. Мына қарақалпақтар үлкен қасіретке қалды. Мынау сарт өзбекке қараймын деді. Сарт өзбекке қараймын деп еді. Сарт өзбек енді қанды қасап, қырғын жасап қарақалпақты міне қынадай қырып отыр. Сол тағдырды ертең қазақ қайталамаймын десе, ана жерде сол қарақалпақ пен өзбек бірігіп бір мемлекет болмайтынын көрген қазақ ана жерде ертең ұйғыр мен қазақ бірігіп бір мемлекет құрам демесін. Ол мүмкін емес нәрсе. Қазақ өз жерінде өзі бөлек мемлекет болған абзал. Ортақ өгізден оңаша бұзау артық деген нәрсені қазақ түсінген абзал. Оны түсінбей ел болмайды. Сосын ойламаңдар. Ой, ой, мына қашпаған сиырдың уызына таласып, ол Қытай қашан құлайды, анау мынау, атып алмаған аюдың терісін бөліске салмаңдар дейтін бір депрессивті кертартпа қазақтар бар. Әй айналайын. Оспан Түрк империясы құлайды дегенге ешкім сенбеген. 100 жылдың алдында құлады. 600 жыл билік құрып, Еуропаны дірілдетіп, Азияға аттап басқызбай, қаңғыған еуропалықтар амалының жоғынан кеме жасап, Австралия, Америка құрлығын тауып кететін, соған себепші болған Оспан Түрк империясы, Мекке, Мединені, Палестинді ұстап отырған, Шығыс Еуропаны жаулап отырған Оспан Түрк империясы бір сәтте құлады, тура осыдан 100 жыл бұрын. Совет құлайды дегенде ешкім сенбеген. Еуропа Американың ең көсем деген саяси болжампаздары сенбеген. Совет бір оқ атылмай құлады. Сондықтан бүгінгі Қытайдың құлауы Советтің құлауынан тез болады және Советтің құлауынан тұтқиыл болады. Сен таңертең ұйықтап оянғанда бүкіл дүние ойбай Қытай құлапты, Ши Жинпинг асылып өліпті деп жатады. Соған қазақ дайын болу керек. Әбден Қытай құлап, мына Еуропа Американың көмегін әбден алып, дайындалып, тас түйін боп, 30 жыл, 40 жыл дайындалып жүрген ұйғырлар ұшып барып, Үрімжіге барып, мемлекет біздікі деп Еуропа берген 10 автоматты асынып, соның ана жерде қалмағы бар, дүнгені бар, ана қалың Қытайдың дивизиясы бар. Баяғыда осыдан 100 жыл бұрын дүнген кеп қазақты қырып кетті, қалмақ кеп қазақты қырып кетті. Ақ орыстың әскері Бәкиіптің әскері кеп қырып кетті, Қызыл орыстың қашқыны кеп қырып кетті. Иә? Анау Чинқайдан, Гансуден, Тибеттің жерінен кеп дүнген қырып кетті, қолында пулеметі бар. Қазақтың аты керек болды оларға, қазақтың алтын күмісі керек болды, қазақтың қызы керек болды оларға. Сол қорлық заман қайталанбасын десең, дайын тұр, сол жердегі қазақты біз қорғауға тиіспіз. Ертең ана қолында бес темірі бар, көк темірі бар, бес пулемет, бес мылтығы бар, көрінген кеп қазақты қырып кетеді. Сол жердің қазағын, сол қалың қырғыннан құтқару үшін біз дайын болу керекпіз. Қаруды біз табу керекпіз. Аттану керекпіз мына. Қорғастың шекарасы, мына Нарынқол кегеннің шекарасы тұр. Мына Майқапшағайдың шекарасы, мына Тарбағатайдың шекарасы, Бақтының шекарасы тұр. Мына Таутас, Алатаудың шекарасы тұр. Содан бос бар өту керекпіз қолымызға қаруды алып. Қаруды біз шешеміз сол кезде. Сөйтіп ана жердегі бейуаз Қытайдың тепкісін көріп, есеңгіреп, оңы қайсы, солы қайсы білмей отырған, шығысы қайсы, батысы қайсы білмей отырған қазақты қырғыннан біз сақтап қалу керекпіз. Ата-бабаның жерін алу керекпіз. Ертіс пен Іленің басын алу керекпіз. Осыны қазақ дайындалу керек. Сондықтан ойбай Қытай құласын, Қытай құлағанда көрмейміз ба? Неге Қытайдың құлауын күтіп отыру керексің? Неге жастарды дайындамау керекпіз? Неге алдын ала осыған рухани жақтан бүкіл қазақтың жастарын дайындамауға тиіс? Ана ең батыста Оралдың жас жігіті келу керек Өскемен, Семейге, Майқапшағайға, Қорғасқа келу керек. Мен шығыстағы бауырларымды қорғаймын деп. Ана Ақтаудың, Каспийдің бойында балық аулап отырған Адайдың жігіті, анау Жаңаөзеннің жігіті келу керек мына Жаркентке. Мен ана шығыстағы қалың албан құдаларым, қалың суан құдаларымды, қалың найман керей құдаларымды қорғауым керек деп. Ана оңтүстікте Қызылордада Сырдың бойында балық аулап күріш егіп отырған қазақ келу керек Өскеменге.
Ana kalın Altay'dın arğı betinde kalan, Altay'dın ar jağından kelgen aru degen әнді шығарған, мына Altay'dın kereylerin, naymandarın, uaktarın korgawım kerek. Kudam nagaşım jiyenim dep şığuu kerek. Mına Şımkenttin kalın qoŋıratı kelu kerek. Mına Sayramның boyunda, Sayramğa jete berген jerde kalın qoŋırat tur. Bükül mına Şığıstың nayman kerey dayın turu kerek. Ana jaqtağı nayman kereydi korgawğa. Bükül Narınqol kegennin Jetisudың alban suwanı qaŋlı duulat jalayırı dayın turu kerek ana jerdegi qaŋlı alban suwan. Jalayır duulatты qorgawğa. Mine sonda qazaq bolasın. Ol jerde jer qana emes, o jerde eki su tur. Abılay babam aytqan. İlenin bası tur, Ertistin bası tur. İlenin basından ayrılsan Balqaşın quriydi. Ertisten ayrılsan bükül Şığıs quriydi. Qazaqstan su tapşılığı bolat. Erten 1 gram suudı 1 tonna altınğa satıp alasın. Ana jerde qalın bawırımız qırğın qısıraydı körüngennin tepkisine qalıp. Ol jer ata babanın jeri. Sonuttan soğan dayım bolu kerek biz. Odan keyin o Kıtay kulasa anau bolat, ak bolat, kök bolat. O jerde Bälenbay Milyon Kıtay tur onun bäri qaytedi. Oğan da jawap berdi. Kıtay jarty jıldın içinde kaşıp pısıp joğaladı. Kaşıp pısıp joğaladı. Oğan wäde berem. Odan keyin aytat, "Oy, voy Uyğur özümiz emes pa? Müslüman, tübü bir türkü halkı." Со жерде Уйғур мен биригип Чарқи Түркістан боп турса тура берсин дейди. Оған да жауап айттым. Қарақалпақ бұрын қазақтың Қазақ Совет Социалистік Республикасы кезінде Қазақстанға қаратылған. Қазақтар Қарақалпаққа тиіспей өзі емін еркін тұрған. Мына өзбекке қайтадан со кезде Қарақалпақтың зиялылары үлкен қателік жасап, оны Ташкенге қаратып қойды. Соның күні өзбекке қараған кезде Қарақалпақ тәуелсіздік ала алмай қалды. Sabet kezinde Karagalpak tevessüzlük alganda osu kezde Özbek'ten kırgın görmeydin edi. Sol Karagalpak'ta kezir Özbek'ter senge kırıp otur. Anlatkanda ya atıp otur. Sonduktan Karagalpak Kazak'tan 99% tuksas bosa Özbek'te Uyghur'men 95% tuksas. Özbek'ten Uyghur'dan ayırması yok. Şiken şayı avmaydı. Üstüne giygen ana ala şapandarı avmaydı. Basına giygen ala takiyaları avmaydı. Екеуі де ала тақиялы. Ана тықақта, тықақ, тықақта, тықақ деген музыкасы да аумайды. Ана жүрсе көшеде қызы да аумайды. Міне, аумайды олар. Жеген палауы да аумайды, пісірген манты самсасы да аумайды. Еркегі қазаншы қатыны базаршы болатын тұрмыс салттары да аумайды. Ұстаған діні де аумайды, салған үйі де аумайды, құрған қышлағы да аумайды. Міне, Ertin, mana Karagalpak körgen tragediyanı sol jerdegi kazaktar körüp kaladı. Odan keyin boldu sö jerde avtonomiya berse, avtonomiya bop tura berek deytin adamdar bar. Ol da bekir söz. Çek pen Slovak, Çekoslovakya bölündü. Yugoslavya jetige bölündü. Çekoslovakya, Çekiya, Slovakya dep eki memleketke bölündü. Tura sol sıyaqtı ol jerde de Uyğur Kazak bir el bola almaydı. Ol tübü qaqtıqıs bolat. Tübü qaqtıqıs bolat. Sol qaqtıqıs bop ağayındık alıqtar birimen biri qan josa bop qırğın bop jürgünçe sonu tü bastan bölüp alsan sodan tınışı joq. Sodan tınışı joq. Sonduqtan bul tarihti biz aytıp jatqan sebebimiz sol bir Uyğurğa degen jawlıqpen aytıp oturğan joqpız. Mına ötürk tarihti aytıp ötürk tarih kitap jazıp mına Uyğurdıñ şette jürgen jastarın mına Qazaqstandağı Azğantay Uyğur'da abden ulap koygan. Abden ulap. Jetisu Uyğur'dıkı. Ana bükül ile Altay Tarbağatay Uyğur'dıkı. Dep milarını ulap koygan. Ol bekir söz. Uyğur'dun özünün jeri jetet. Uyğur'dun özünün jeri jetet. 1 milyon kvadrat kilometrge juuk jeri bar. Jaña Kaşkar, Kotan, Aksu, Kuşar, Turpan degen sol 6 şaharın. Yele balsa Taklamakan'nın şölünün ana kalın şöldün aynalasındağı jasıl bostan jeri bar. Astı tolğan munay men gaz sol Uyğur'a jetet. Onun aslında Bälenbay jer şarında joq elementter bar sol jetet olarga. Kuday bergen rızdığına tövbe dese Kuday olarga rızdığın eselep beret. Kazaktı Kıtaydan keyin kazaktı kul kılıp otarlap ustap oturam dese Kuday töbesinen urat. Sebebi kazakta korluk körüp otur. Kazak küresmedi deyip. Nege küresmedi? Kıtay'dan genotsidin äşkerlegen biz. Komünistlermen en soñğı oğı kalğanşa soğusqan kim? Osman.
Шүршітпен соғысқан, буржуазықтаймен соғысқан кім Зуха? Сол дәлел емес пе? Акбар Батыр, Сейіт Батыр Шығыс Түркістанның бірінші оғын атты. Қаруды қайдан алды? Қорғас шекарасынан алды. Сәбеттен алды. Сондықтан мынау менің айтып отырғаным екі ұлттың ортасына от жағу емес, керісінше екі ұлттың ертеңгі болатын аразашты болуының алдын алу. Одан кейін ойбай жауымыз бір алдымен күресіп алайық, содан кейін бөлісейік дейді. Ертең жауды жеңіп болғаннан кейін бір-бірімізге қанжар суырып отырғанша, бүгін мынау сенікі, мынау менікі деп айтып алған біріншісі Аллаға жағады, екіншісі адамға жағады. Мына арам есеппен біреудің ырыздығын, ата-бабасының жерін сыртынан мен чиктеніп, ертең бас салып, ап деп сол жердегі миллион халықпен қосып жұтып алам деген арамза саясаткерлердің қылығы Алланың разылығын шақырмайды, Алланың қарғысын шақырады. Неге десең, ол жерде қор болып, міне, анау 1881 жылдан бері құлдықта жасап келе жатыр қазақ. Біз де, сен де Қытайдың ортақ құлдығына түстік. Ортақ қожамыз, ортақ жауымыз Қытай болды. Енді сол Қытай кеткенсің, мен сені құл қылам деген Құдайға жаға ма сол? Міне, менің айтып отырған шындығым осы. Сондықтан мына Украина соғысы өте жақсы бағытта дамып бара жатыр. Бір жыл жылап еңіреген Украинға Америка F-16-ны беруге енді рұқсат берді. F-16-дан міне 41-дан асы Украинның қолына тиді. Өткенде анау кассеталық бомба дейді, ана шашу, шашпа бомба. Бір өзін атып жіберсе бәленбай мың данасы шашылатын бомбаны Америка Конгресі мақұлдады, оны украиндарға берді. Міне шашпа бомба мен орыстардың көмген минасын талқандап, украиндар міне жылжып, қазір күніне бәленбай қалашықты азат қып жатыр. Орыс құлайды, сол сияқты Қытайда құлайды. Мына адамзат қоғамында екі қатерлістік бар. Бірі орыс коммунизмі, орыс социализмі, орыс империализмі, орыс шавинизмі, орыс рашизмі. Екіншісі мына Қытай империализмі, Қытай отаршылдығы. Бұл тарихтан бері осы екі отаршылық, бұл адамзаттың бүкіл тұтас өркениетіндегі бір қатерлі ісік, рак клеткасы сияқты. Енді мына өркениетті адамзат, бүкіл мына ғылым білім дамыған мына тұста, енді осы қатерлі рактың клеткаларын жойып тастауға, операция жасауға кірісті. Біз осыны үлкен орай деп біліп, өзіміздің ұлттық мүддемізді түгендеп алсақ болғаны. Аман сау болыңыздар, құрметпен Серікжан Біләшұлы. Бұл енді бүгін Нью-Йоркта сөйледік, мынау тамыздың бірі.